Қайырлы күн! Бүгін фунчоза салатын дайындаймыз. Суымызға фунчозамызды салып қайнатып аламыз. Дайын болғанда сүзіп, салқын суға саламыз. Енді осы заттарымыздың барлығын турап, салатымыздың бетіне салатын боламыз. Кинзамызды тураймыз. Енді қалауынша тұз, бұрыш, приправаларын қосамыз. Енді майымызды әбден қыздырып, жаңағы дайын болған салатымыздың үстіне ыстықтай құямыз. Жақсылап араластырамыз. Салатымыз дайын. Жасап көріңіздер. Ас болсын. Каналыма тіркеліп, лайк қоюды ұмытпаңыз.